Шалқар көлі Шалқарға әкім болып барған әр шенеуніктің бас ауруы. Бірнеше жыл қатарынан суы тартылып, табаны құрғаған көлге былтыр су келе бастады. Күзде жеке кәсіпкер 13 миллион теңге бөліп, бөгет салып, көлдегі суды бөгеген. Қазір оның 5 миллион текше метр ылғал жинайтын қауқары бар. Ал көлдің екінші бір бөлігін қамыс қаптап тұр. Бұлақтардың көзін ашып, көлдің табанын тазарту керек. Үкімет қолға алмаса, жергілікті бюджеттің бұған шамасы жетпейді. 5 миллион тасы керек екен. Су астын тазарту, бұл ойлаған бір ауданы бюджеті бір жылдық. Ол көлемі, ол мемлекет арқылы бөлінбесе, ол местный бюджеттен келмейді. Сондықтан кеше облыс әкімі сапарым барғанда, ана бөгеттерді көрсеттік, сол Шалқар көліне осы екі жылдан бері су келе бастады. Қазір ана үлкен не көл суға толып тұр. Екінші көлді біз дамбы құрып, 5 миллион куб метр сақтайтын қойманы бөгеп қойдық. Енді биыл ақша бөлінді. Мына проектпен документация, соған құжаттар дайындау ақша бөлінді. Енді биыл осы жылдың аяғына дейін бекітін алса, келесі жылы облыс әкімінің өзі жоспары бар, 1 миллиард ақша Шалқар көліне алып беремін деген. Мінекей мәселе орнынан қозғалды. Көл уақытша басқару нысаны ретінде жеке кәсіпкерге берілген. Ол тоғанның жағасын жөнге келтіріп, бір шетін жағажай жасамақ. Тағы бір кәсіпкер демалыс орнын ашуды жоспарлап отыр. Жақында Шалқар көліне 120 мың шабақ тасталды. Балық шаруашылығын дамыту үшін. Бақша егіп, өнім аламын деушілерге ауданда суармалы аумақтардан жер беріліп жатыр. Кімді кім жермен айналысам деген адам, қазір жер беріп жатырмыз. Мінекей енді 4 азамат 4 бригада құрып отыр. Мына дін саласында жүрген азаматтар егім айналысамыз деп, агро егеміз деп. Мінекей сондай кімді кім осы жұмыс істейтін адамдарға қазір түсіну бастады. Қазір көп, мен өзім 5-ші ауданда істеп жатырмын. Көп адамдар мұнай саласына істегісі келеді. Мінекей жүрген жер насихаттап, қазақ малмен өскен. Малдың басын көбейтіп, ана қолдан келіпті агород овощ егіп, жаңа айтқанда облыс әкімі талап қойғанда бөдене ешкі қоян өсіру, міне қазір бір қалыпқа қойылып жатыр. Сондықтан осы нәтижесі болады деген сондай сеніміз бар. Шалқарлықтар дәстүрлі емес шаруашылықтарға ден қоя бастаған. Әкімнің айтуынша, қазір ауданда 400 бас бөдене, 150 бас қоян, 160 бас сүтті ешкі өсіріліп жатыр. Шаруалардың бірі 200 бас қырғауыл құсын бағып отыр. Көкөніс, жеміс-жидекті шалқарлықтар оңтүстіктегі көрші өзбектерден алмақ. Бір 20 өзбек келіп бізге агро тегеміз деген сөз қазір келмейтін болып жатыр. Себебі ертең бұлардың уже міне 1-7-10 күннен кейін уже продукция дайын Өзбекстанның. Олар біз лучшедегі арзан продукт апарып, соята қоймадан түсіріп берейік дейді, апарып береміз деп. Мінекей ол да бір шешім тапқан секті. Екі біздің президентіміз осындай меморандум отырып, келісімшартқа отырып, Өзбекстанның заты арзан қасым келгелі тұр. Әкім әлеуметтік маңызы бар азық түліктің бағасын бақылауда ұстап отырмыз дейді. Ауданда дәрі дәрмектің қымбаттауына жол берілмейді. Бауыржан Қаниев бұл мәселені былай шешкен. Әр әкімге біз тапсырма бердік. Әркім өз ғимаратында бір бөлмені береді. Бұл беретін деген сөз, оған аренда алмайды, отопление алмайды, освещение ақша алмайды. Сол тұрғыда баға дәріге соның ішінде 20% қосылмайды деген сөз мінекей. Сондықтан да бұл да қазір үш округте ашылып алып тұр, оған провизорлардың бәрі оқытып жатыр. Сондықтан ол да ойлаймыз, ол да бір үлкен жетістік. Жыл соңына дейін Шалқардың Байқадам ауылына газ бен су, Қаратоғайға газ, Аққайтым ауылына су барады деген жоспар бар. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік.